Армысыздар, эфирде Бағыт, студияда Алмас Мұсабеков. Олар ән әлеміне көпшіліктің көзі үйренбеген жаңа сахналық бейнені алып келді. Сол үшінде біраз адам оларды айыптады. Десек те, басым көпшілігі жас өнерпаздарға қолдау көрсетті. Бірі оларды кей-поптың көшірмесі деп даттайды, ал бірі кью-поптың негізін қалаушы деп мақтайды. Не десек те, ақиқаты бір. Олардың күн сайын көрермендерінің жанкүйерлерінің қатары көбейіп, азайып жатқан емес ендесе. 90-19 бүгін біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңдер, жігіттер. Саламатсыздар ма? Саныңызға сәлем. Кеше сендердің Қарағанды қаласындағы алғашқы жеке концерттерің болып өтті. Қалай өтті, жігіттер? Қарағандылық Иглстар сендерге қандай тосын сый жасады? Кім сөйлейді? Сөйлей беріңдер. Негізі Қарағанды өте жылы қарсы алды. Қарағанда кейін кезде негізі күткен жоқпыз ондай жылылықты, ондай атмосфераны, аураны күткен жоқ болатынбыз. Себебі келі саған сәтте Қарағанды ұйықтап жатты. Біз таңғы сағат 5-те келдік, Қарағанды ұйықтап жатты. Негізі ондайға үйренбегенбіз. Алматыда тұрғандықтан ба, Алматы у-шу қай уақытта жүрсең де мынандай қозғалысы бітпейді. Сосын ойладық, мұнда адам аз ба деген сияқты, немесе қалай концертке қаншадан келеді екен деп. Сөйтсе біздің күткенімізден қарағанда әлдеқайда көп адам келді. Өте шулы болды, өте ыстық болды. Неге күтпедіңіздер? Қарағандылық Иглстар сонда белсенді емес па? Тек Қарағанды емес, біз негізі жалпы басқа жаққа шыққан кезде аса қатты көп нәрсе күтуден қорқамыз. Енді шыққанымызға көп уақыт болған жоқ. Сол себептен біз Алматыда ғана беріп көрдік та көбінесе концерттерді. Сол себептен басқа қалалардан әлі білмейміз не күтуге болатынын. Жалпы Қарағандыға алғаш келулерің бе? Кеншілер шаһар бұл, білесіңдер, кеншілердің қаласы екен. Не білесің осы кеншілер қаласы туралы? Не білесіңдер? Қарағанды деген атын білеміз қайдан пайда болған. Бұл өсімдік. Өзімдіктен пайда болған, Қараған. Қараған. Шахтерді білеміз. Футбольный клуб. Футбол клуб. Бірінші лига чемпионовқа шыққан. Геннадий Головкин. Біздің герой, біздің қаһарман. Үлкендік бойынша Қазақстанда екінші орында, Алматыдан кейін. Соны білеміз. Территория бойынша ма? Облыс па? Облыс бойынша ма? Жоқ, Алматыдан үлкен деген. Қала, Алматыдан үлкен емес. Жоқ, ең үлкен Алматы, одан кейінгі. Одан кейінгі екінші орында Қарағанды. Жарайды, түсінікті. Жалпы Қарағанды туралы азда болса мәліметтерің бар екен. Менің туыстарым көп бұл жерде. Туыстарым бар ма? А сендердің? Бізде жоқ, біз бірінші рет келіп тұрмыз Қарағандыға. Қалай, ұнады ма өздеріне? Ұнайды. Маған ұнады. Біз көп аралағанда жоқпыз, бірақ жаңа бір жерлерге барып қайттық, күн жарық, адамдар бар. Ұнады. Бір жерге бардық, бір жерге тамақ жедік, тамақтандық. Жалпы кеше әлеуметтік желілерде сендердің концерттеріне келген Иглстар керемет-керемет видеолар, керемет-керемет суреттер салып жатты. Соған қарағанда концерттерің өте жоғары деңгейде, өте тамаша өтті ғой деймін. Иә, негізі өте жақсы өтті. Себебі жаңағы ұйымдастыру бәрі өте жоғары деңгейде болды. Сахна күшті. Бізге сахна өте қатты ұнады келген сәтте. Дайындық кезінде сахнада жұмыс істейтін адамдар бәрі өте жоғары деңгейде болды. Түсінікті. Жалпы 91 тобы біз бағдарламамызды бастамай жатып, арнамызға көрерменіміз қоңырау шалып жатыр екен. Тыңдап көрейік сұрағы. Алло, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Сәлем. Менің атым Аружан. Сәлем, Аружан. Сіздермен сөйлесіп тұрғаныма мен өте қуаныштымын, және де балаға сұрақ қойғым келіп еді. Қоя ғой. Данияр, сіз ВКонтакте желісінде отырасыз ба? Жоқ, біз негізінде бесімізде де жеке парақшамыз жоқ, Инстаграмда да, ВКонтактеда да. Бірақ ортақ парақшамыз бар, иә. Просто Данияр Кулымшин деген бір страница бар да ол жақта. Ондайды мен, иә, ондайдың 45 түрін көрген. Сенбеңіздер, жігіттер әлеуметтік желіде отырмайды, сенбеңіздер, иә. Алдағы уақытта ашылады. Рахмет. Рахмет, жауабыңызға рахмет. Сізге де рахмет, арнамызға хабарласып сұрақ қойғаныңызға. Жалпы 91 тобы, 91 тобының шоу-бизнесқа кірігуінің өзі үлкен бір дау тудырды. Қоғамды екіге бөліп тастады. Бірі сендерді даттады, бірі сендерді мақтады. Үлкен ағаларымыз бір ауыр-ауыр сөздерді айтты. Осыдан кейін не өзгерді? Дым өзгерген жоқ. Дым өзгерген жоқ. Негізі ауыр-ауыр сөздер болғанда
қалай енді көпсі айтып атады ғой, критикаға қалай қарайсыңдар, сынға қалай қарайсыңдар деп, біз критика мен сынға толықтай ашықпыз негізі. Кез келген уақытта қалай болса да қабылдай аламыз. Бірақ осыған дейін әлі негізі кәдімгідей қалай айтса болады, нақты критика болған жоқ. Профессионалдық тұрғыда, кәсіби тұрғыда ешқандай сын көрген жоқпыз. Яғни тек қана сырт келбет, стиль жайында әңгімелер қозғалды. Ол енді стильді әркім өзінше қабылдайды, әркімнің өзінің ойы, жеке субъективті ойы, сол себептен ойды жай өткізу керек деп ойлаймын. Аға буын өкілдері сендерді қабылдамау бір жағынан заңдылықта шығар, бірақ жастар өте белсенді. Мәселен, сендердің алғашқы бейнебаяндарын айыптама 20 апта бойы отандық хит шеруде көш бастап тұрды. Бұл деген үлкен жетістік қой. Сендердің дебют клиптарын, алғашқы клиптарын, иә? Енді екінші клиптарын қайтадан, міне, 3-ші аптаға кетті, ол да үздік клип болып тұр. Бұның құпиясы неде? Жалпы, сендердің жанкүйерлердің сендерге жанталасып, дауыс беруге итермелейтін бұл қандай фактор? Жастықта сияқты. Жастықта біріншіден, екіншіден біз барынша өзіміздің өнерімізді ашық түрде өзіміз қалай қалаймыз, солай шығарғымыз келеді. Және де соны шығару арқылы бізді тұтынатын адамдар пайда болып жатыр. Бізге тағы да бір сұрақ бар екен. Алло, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Мен есім Меруерт. Сәлем, Меруерт. Сәлем. Сіздерге сұрақ қойғым келеді. Қарағандылық иглздардың қандай жағы таңғалдырды ұнады? Қарағандылық иглздар қалай таңғалдырды сендерді? Кеше концертте өте таңғалдырған зат, ол плакатқа әртүрлі қып жазып келді, көп қып. Біз ай сосын кейін жүрек 91 деген мысал. Ешқашан қалдырмаймыз деген жазу. Жүрекке тиеді екен кәдімгідей. Шынымен өте күшті болып, ол нәрсе біз ұзаққа есте сақтап қаламыз. Негізі көптеген сыйлықтар болды. Танысқанымызға қуанышты болдық, қарағандылық егіздер. Бізге рахмет. Ең бастысы ол энергетика. Аура. Кеше аура. Керемет аура болды. Ол сыйлықтарды не істейсіңдер, сендер сақтайсыңдар ма өзі? Иә. Әрине сақтаймыз. Кеше бір сағат сыйлапты, иә? Иә, сағат жастықтар. Инстаграм желісінде. Кімде көп сыйлық жиналып қалды осы араларында? Ең көп сыйлық кімге береді? Балаға береді ма, бала кішкентайға? Балаға. Маған кәмпит береді. Жеп-жеп, бетім семіріп кетті. Біз осы тікелей эфир боларын алдына әлеуметтік желілерде арнамызға 91 тобы келеді деп жарнама жасаған болатынбыз. Сонда көптеген сұрақтар келіп түсті, солардың ішіндегі басым көпшілігі балаға. Қыздар сұрайды, бала, сен бір сұхбатында Қазақстанда әдемі қыз жоқ депсін. Бұл қалай сонда, ең әдемі қыздар қай жақта сенше сонда? Егер де адам сол видеоны мен айтқан дұрыстап тұрып қарайтын болса, егер соған ой жерден монтаж екенін көз жетеді. Және де менің анам қазақ, менің қарындасым бар, менің әжем бар, менің тәтелерім бар, олар өте бәрі қазақ. Және де ойға кірмейтін нәрсе сияқты, мен егер сөй деп айтсам, ол нәрсе тікелей монтаж болғасын, солай болып қалды. Бірақ Қазақстанда әдемі қыздар өте көп. Әлем бойынша ең әдемі қыздар қазақтың қыздары. Бәрекелді, тамаша. Шынымен кім ол фактын айтшы, жаңағы Кореяда нелер келген кездер айтады, кастингтарда не айтады? Қалай жалпы қазақтың қыздары жайында не айтады? Былайша, енді басқа мемлекеттер келген кезінде біздің табиғи әдемілікке көп қызығады да, көп елдер не пластикалық операция жасайды ғой, өздерінде ол көп жетпегендіктен кейін, ал бізде негізі ол басым келе береді. Әр екінші қыз қанымыз таза болғасын, әр қыз әдемі болып келеді. Мен сол баламен болған оқиғаны айтсақ, енді бізге біздің арқамызда кішкене пиар жинақ істеген кісілер болды да, сондай. Сосын сол баланы сөзін кесіп сап, мені қолданып қалды. Сөйтіп кішкене сенің арқаңда жарнамалап алды өзіңді. Жарнамалап. Сол видео шынымен де көп просмотр алды, өйткені ол айтып қалды ғой сондай деген сияқты қып жасады да. Ал негізі ол басқаша айтқан. Ол оны енді монтаж болғаннан кейін видеомен жақсы білетін адамдар кесіп қосып жіберіп сала салады ғой. Сосын сондай не өтірік информация кетіп қалады. Түсінікті. Құрметті балаға ренжіп жүрген қыздар, қара көз өзіміздің қарындастарымыз, бала олай айтқан емес, бұл болған қателік. Шын мәнісінде бала ең әлемдегі ең сұлу қыздар біздің қазақтың қара көздері деп санайды. Дұрыс емес пе? Олай болса бізде тағы да бір қоңырау бар екен. Сұрақ. Алло, тыңдап тұрмыз.
Сәлем. Сәлем. Басқаша болып, өзгереді сахнада, басқаша болып, түрмен шығады, сол себептен күтіңіздер, Алматыда да болады әрине. Лизияны не істедім, видеодан күшті шықты. Рахмет, рахмет, көп-көп. Сәлем, Эйзиге қойыр сұрағым бар. Күнге? Сәлем, Эйзи. Эйзи, сәлем. Сәлем. Мен сені өте қатты жақсы көремін. Мен не сізді? Бағай. Жылаватсыз ба? Жыламаңыз енді. Жыламаңыз, Алматыда күтіңіз. Сіздер Алматыда жүрген жігіттерді қалай ұстамайсыздар, бізге Қарағандыға хабарласып. Жарайды, байланыс үзіліп кетті ғой. Түсінікті. Сіздерді қыздардың барлығы жақсы көретін, әрине сіздер әрқайсыңыздардың жеке жанкүйерлеріңіз бар. Айыптама бейнебаянына шатыспасам 70 мемлекеттен астам жанкүйерлерден реакция келіп түсті, иә? Бұл сендердің шет мемлекетте Eagles қозғалысы қойылған деп айтуға бола ма? Жалпы шет мемлекеттерге сендер шақырып жатыр ма? Негізінде шет мемлекеттерде Eagles жүйесі қойылды десе де болады. Фандом ашылды, яғни Канадада бар, Қытайда бар, Ресейде бар, Украинада бар. Тағы басқаларын ұмытып қалдым, бірақ фандом үлкейіп жатыр. Адамдар ішіне кіріп жатыр, яғни шетелдің адамдары да бар. Олармен байланыс бар ма, сіздерде қарым-қатынас? Бізде байланыс жоқ, бірақ та біздің Eagles-дармен сол жақтың Eagles-дарының арасында үлкен қарым-қатынас бар. Себебі осының алдында бізді 200 күндікпен құттықтаған кезде сол Eagles-дарда қатысқан болатын. Олар жаңағы сол Канада, Украина, Англия, Америка, Австрия сол жақтың бәрінен қазақша оқып бізді құттықтаған. Яғни акцентпен тілдерін сындырып қазақша құттықтаған болатын. Австралия дейді та, құрметті 91 деп солай қазақша айтатын. Бәрекелді, яғни біздің мемлекеттік тілдің насихатталуына сендер үлес қосып жатсыңдар деп айтуға болады, иә? Болатын шығар, иә. Негізгі мақсат сол. Мақсаттарын қазақ тілінде ән айту. А болашақта ағылшын тілінде немесе орыс тілінде ән есте аламыз ба сендердің? Егер де коммерциялық көзқараспен қарайтын болсақ, ол әбден мүмкін. Бірақ біздің негізгі мақсат дәл осы қазақ тілінің әдемілігін басқа елдерге көрсетіп, әлемдік деңгейге шығару. Бәрекелді, жарайсыңдар, бізде келесі қоңырау. Алло, тыңдап тұрмыз. Хан, бізге сыйлық ұнады ма? Қандай сыйлық? Қандай сыйлық? Миньон және фоторамка и перстень. Иә, қабыл алдым ба? Мен миньонның фанатымын, шыны керек. Рахмет көп, иә. Пока-пока. Ұнады, қысқасы айтқанда. Ұнады. Пока-папо, иди ма, не дейтін еді? Сендерге жанкүйерлер Q-pop деген сендердің бағыттарына сондай атау берді. Жалпы қалай ойлайсыңдар, бұл бағыттың болашағы қандай? Болашағы бар ма бұл бағыттың? Негізі бұл бағыттың болашағы бар. Себебі оны былайша қойылған кезінде бұл өзіміздің ішімізден шыққан зат негізі. Қазақ поп деген қазақ еліне арналған, сол қазақ поп өзіміздің попымызды дамытамын деген. Сонда бұл мысалға бүкіл елге насихаттау болады да, әр елдің өзінің попы бар, мысалға енді British pop, Korean pop деген сияқты. Сол сияқты бәріміз қосқан кезде ортақ поп. Сол ортақ поптың ішінде қазақ поп болып шығып, бүкіл әлемге бәсекелестікке тұратындай. Сол бұл болашағы бар және біз оған соны дамытып отырсамыз. Eagles-тар желімізді босатпай жатыр. Келесі сұрақ, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Сәлем, 91 тобы. Сәлем. Қалдарыңыз қалай? Күшті. Жақсы, күшті. Біріншіден рахметімді айтқым келеді. Бүгін концерт Қарағандыға келіп бергеніңізге кеше. Сіздерге рахмет күтіп алғаныңызға. Менің есімім Люси. Вау, Люси. Сіздерге қояр сұрағым, болашақта альбом жазып жатсыздар, иә? Иә. Сол альбомда басқа Қазақстанның жұлдыздарымен дуэттер бола ма? Жанар Дұғалова немесе өздеріңіз білетіндей Рензо Тобмейстер, доссыздар сол топпен?
Негізінде әлі дуэт жақтарын альбомның ішінде қарастырған жоқпыз. Әзірге альбомның ішінде бар өлеңдер, бірнеше өлең бар, жазылып қойған, дайын тұрған, ол өзіміздің өлеңіміз. Бірақ болашақта әрине дуэттер болып қалуы мүмкін. Әбден мүмкін. Тағы да бір Люсиден ұсыныс, ол болашақта сіздер тек қана спейстармен шектелмей, неге өздеріңіздің өмірлеріңіз жайлы, немесе турнайға шыққан жайлы кино, толық метражды кино түсірмеске. Неге түсірмеске? Неге түсірмеске? Қарастырылып жатыр. Кішкене уақыт өтіп, бір көп ғұмыр жинайық. Сөгізде кино бір жарым сағаттық, екі сағаттық болады. Қазір біздің кино, егер де салсақ бір жарты сағаттықтан жетпей қалмай, аз болып қалады. Сол себептен түсіну керек қой, бұл жігіттердің қазақ эстрадасына келгеніне, шоу-бизнеске келгеніне он ай болды. Қыркүйекте. Он айға толады. Он ай болды. Он айдың ішінде екі бейнебаян жарыққа шықты, бір шағын альбомдарын жарыққа шықты. Топ құрылған сәтте әу баста сендер осындай аз уақыттың ішінде осындай жетістікке жетеміз деп ойладыңдар ма, әлде бұдан да үлкен жоспарларың бар ма еді? Негізі бұндайға жетеміз деп ойлаған жоқпыз. Яғни дәл осы нәрсеге әлі біраз уақыт керек па деп ойлаған болатынбыз. Негізі шыны керек, бізде жұмыстың бәрі аяқ астынан болып кетті. Яғни біз қалай айтсам болады, ұмытпа мен дебют жасамақшы болғанбыз, ұмытпа деген әнмен. Бірақ та уақыт өтіп, ұмытпаны қоя тұрдық та айыптамаға кірістік. Ол ән жақсырақ шыға бастағаннан кейін айыптамамен дебют жасадық. Сосын бір айдай өтеді, клип шығады. Клиптен кейін тағы бір кішкене ғана уақыт өткеннен кейін Ерболат аға бәріміз жинап алды да бүйтіп тұрады, жігіттер, негізі сендерге бір кішкентай альбом жазу керек еді, екі апта беремін дейді. Жоқ жерден тапсырыс қойыпты. Әнді өздерің жазасыңдар. Иә, сөйтіп бес өлеңді екі аптаның ішінде шығару керек болды, осылай альбом шықты. Өйткені яғни айтады, фидбэк, сұраныс көп болды. Яғни шығару керек болды. Альбом презентациясын өткізу керек. Шағын альбомдарың қалай сатылды? Өте жақсы сатылды. Әлде сатылу үстінде, негізі сатылып жатыр. Түсінікті, бізде тағы да кезекті көрермен қоңырау шалған екен. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, сәлеметсіздер ма, Нансиван. Сәлем. Сәлем. Менің атым Мадина Қышбек. Бақытты болыңыздар. Сен де бақытты бол. Рахмет. Сіздерге қоятын сұрағым, Эйзи, сен өзінің соло частьтің рэп бар ғой, соны оқып бере аласың ба? Рэп сұрайды сенен. Уақыт бар ма? Енді бір шумақ қайырсаң алсын болады енді. Шоу бізге хала, ама Эйзи, әке Эй жаман бала. Жасайтын дара, тықпайтын пара, бірақ тенге тұрады мені жазылған пара. Мен өз ісімде маман, туылғалы бері рап мен үшін мамандық. Болсам да арам, сен сияқты жұмысыма кірістірмей мамамды. Бұл бір шумақ па? Бұршы. Бірінші жұмақ кетті қағандай болды. Бәрекелі тамаша. Бақытты болыңыздар. Сізде бақытты болыңыздар. Сау болыңыздар. Сау. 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 Жалпы, Эйс, бақытты бол деген, сен жиі қолданасың осы сөзді. Бұл сөздің мағынасын білеміз ғой. Неге жиі, не себепті жиі қолданасың? Мен негізі бұл сөзді бір екі жыл ма, үш жыл бойы бұрында өзім іштей бәріне тілей бастадым да. Бір өзім сондай кезең болды да, бәріне бақыт тілегім келіп кетті да. Сосын бар кек танысқан адам кезінде бірінші сәлеметсіз бе емес, бақытты бол деп айтатын болдым. Сөйтіп бір айттым, екі айттым, мың айттым, кетіп кетті. Сөйтіп бәрін сөйтіп бақытты бол, бақытты бол деп кеттім. Біреу жүйкеңе тиіп ашуландырып тұрса да бақыт тілей бересің бе? Иә. Адамның ойы материалда дейді ғой. Сол сияқты ғой, не тілесең, не ойлай берсең, сол келеді. Негізі біз бірінші рет танысқан кездері кәдімгідей құлаққа үйренбеген ғой, бақытты бол деген тек тойда айтатын нәрсе деп мысалы. Естіп қалып, қалай, бұны неге айтасың деп, деп күлетінбіз. Ертеңіне болып. Күледі, прикол болып кетті. Ертеңіне прикол болып кетті, иә. Кәдімгі бірімізге прикол ретінде тілеп жүреміз, кейін бұл жаңағы өміріміздің дұрыс нәрсе деп шештік. Өйткені шынымен адамға бақыт тілеп жүрсең, адам шынымен де бақытты болады. Өзі бақытты болады, біреуге бақыт тілеген адам өзі бақытты болады дейді. Әрбір адам бұл өмірде бақытты болуға лайықты болғаннан кейін. Дұрыс айтасыз. Ендеше
жена Иглсар звандаватыр дуэт болама деп. Олар сіздердің жаңағы гәк көйбендеріндегі Жанар Дұғалығымен жасаған перформанстарымды жақсы қабылдаған ғой. Және Ренза туралы айтыватыр. Жалпы осы Қазақстандағы бойзбендтердің арасында кімдерді өздеріне бәсекелес санайсыңдар? Әрине, шығармашылық ортада бауырмалдық, туыстық деген қарым-қатынас бар ғой. Бірақ сапалы дүние дайындау үшін сендерде бәсекелестік болады, салыстырмалы түрде. Кімдерді бәсекелестік деп санайсыңдар өздеріне? Топтардан бәрінен бе? Топтардан болсын, әншілердің арасынан болсын. Меніңше бәрі бәсекелестік сияқты, өйткені қазір Қазақстан эстрадасы қазақша поп өте қарқынды даму үстінде. Сондықтан қазір теледидарлардан, радиодан естіп көрсеңіздер, әндердің бәрі өте керемет, өте жаңағы сапалы түрде шығып жатыр. Келесі қоңырау студиямызға. Алло. Алло. Сәлем. Мені сұрағым сіздерге, әнші болмасаңыздар, қандай профессияда өздеріңіз көретін едіңіздер? Және де Эйвидің қанша қызы болды өмірде? Қанша? Бірінші сұрақ, профессия. Мамандық. Батырдан бастай. Мен негіз шынымен әкеге қарап бала өсер ғой. Менің әкем мал дәрігері. Мен сол дәрігер болғым келді кішкентайымнан. Соны шынымен ойлайтынмын өскенде мен жануарларды емдеймін деп. Сөйтсем мен білген жоқпын ғой, жануарлар кеседі екен олар деп. Менің әкем қазір базарда істейді, еттерді тексереді. Қазапшы емес, саны білем, еттерді тексереді. Мен ойлаған жоқпын ондай деп. Мен ойладым, кәдімгі жануарлар келеді, емдейді деп кішкентай кезімнен. Мен сондықтан мал дәрігер болғым келді. Сондықтан кейін ойым өзгерді. Мен тіл маманы болу керек болған, лингвист, яғни және де жалпы тілдерге дейтін қызығушылығым бар болғандықтан мен сол тіл саласында кетіп қалатын едім. Мен теңіз жүргізушісі болым керек еді. Теңіз жүргізушісі, яғни қайықтың, иә? Капитан. Капитан. Оқуымда мамандығым бәрі сол, әкемде сол жолын қуамын деп ойлағам. Бірақ өкінішке орай. Өкінішке, бәлкім біреудің қуанышына орай шығар. Өзінің қуанышына орай. Өкініп тұрсың ба сонда сен қазір? Жоқ, өкінбеймін, менің таңдауым сол болды. Түсінікті. Сосын қандай қыздар ұнайды дедім әлде? Неше қызым болды? Қанша қызым болды? Жоқ, бәрі айтып тұрасың, сосын жеке келейік. Сен ойлан ол дейсің. Сен санай тұрасың. Мен егер де осы топта болмайтын болсам, басқа мамандық таңдайтын болсам, мен мүмкін архитектор мамандығын таңдайтын болсам. Өйткені кішкентайымнан мен суретпен айналыстым, сурет салдым. Және де кейде мындай оқиғалар болатын. Сыныпта отырған кезде, мен сурет салып алып жатқан кезде, мен сурет салып отырамын да, сабақтың соңына қарай балалардың бәрі сұрайтын. Данияр, суретіңді көрсетші деп. Сосын көрсетем, кейбір балдар келіп тұрады, 20 теңге берем, сурет салып берсем. Бизнес. Сөйтіп, кәсіпкер болсын. Иә, кәсіп бастап жатыр едім, одан кейін өлең айтып кеттім, содан осылай болды. Иә, айта кететін болсақ, бала өте күшті салады суретті. Иә. Болашақта мүмкін суретші мансабын ауысатын шығарсың. Анда-санда салып тұрамын негізі. Иә, ол адамды шамалы денесіне бұңғы. Рухани жағынан өзін тыныштандырады, ойын жинақтайды. Шығармашылық тұрғыдан да ол бір өзінің пайдасын тегізетін шығар. Және бір қылығы бар, сурет салып қана бейт отыратын. Тілім тістейм. Мен жақында ғана Астанаға барған кезде өзімнің інімде сондай қылық бар екен байқадым. Тілім тістеп. Менікіндей, дәл. Сол. Егер бала тілім тістеп отса... Сурет салып отыр деген сөз. Ол рухани тынышталып отыр деген. Мен де негізі басында мен де бір дизайн, архитектура жағына қызығушылығым болған. Сурет салып өзім де сондай болып жүрді, бірақ та кішкене ол жағына да ойланып жүретін. Мен негізі білмейтінді көбінесе, бірақ та өлең айтып ұнатқандықтан кішкене бүйтіп толқып жүрдім әрдайым. Не істеймін деп ойладым, мүмкін тіл мамандығына барамын деп, мүмкін әр жақта. Сөйтіп мен қазір әншімін, бірақ та тіл мамандығын оқимын. Тіл мамандығында оқимын, сонда аудармашы болып оқып отырым. Қазір ағылшын тілін және испан тілін бастап оқып отырым өзімнің оқуымда. Бірақ та мен өзім тағы корей тілін білем. Өзім 2 жылдай сояқтан білім алып келдім, оңтүстік Кореядан. Сол. Түсінікті. Эзидің қыздары туралы. Эзидің қыздары туралы. Қанша қыз? Қайсы?
421. Ойнап айтам, ойнап айтам. 7 сияқты қателеспесем, шыны керек. Бұл қалай? Аз ба сонда сендер үшін әлде? Жоқ, бұл көп. Таңғаларлық жағдай ол. Негізі шындығын ешкім білмейді. Жоқ. Аз сияқтысың. Сол 421 мен 7-нің арасы ғой. Негізі. Ұзақ білмедім. Сендердің продюсерлерің Ерболат Беделхан. Жалпы сол кісі жайында айтып берсеңдер, ол кісі қалай, қатал ма сендерде? Ол кісі негізі... Қалап қоя біле ме? Жоқ, қатты қатал деп айтуға да болмайды, жұмсақ деп айтуға болмайды. Ол негізі толықтай бізді түсінетін адам. Яғни шығармашылықтың адамы толықтай, творчествоның адамы, өнердің адамы болғандықтан, ол біздің кез келген нәрсенің бәрін түсінеді. Яғни айтқан сөзімізді түсінеді, бір жерден қателік жіберсек те ол түсінеді де түсіндіреді. Не үшін ол олай болды, не үшін олай істемеу керек, және неге басқалай істеу керек деген сияқты. Біздің өзіміздің қалай айтса болады, бір толқынымыз бар. Бір-бірлерін түсінесіңдер. Алдымызда, иә. Сол толқында сөйлесеміз. Мысалы, рингологтар продюсерлерін Алуа ханымды мама дейтін көрінеді. Сендер Ерболатты аға деп немесе? Ерболат аға дейміз. Ерболат аға дейміз, иә. Ал өз араларында да былай ат қойып Жоқ, Ерболат аға ғой. Ерболат аға дейміз. А Ерболат сендерге жаңағы Эйс, Эйзи деп атай ма, әлде аттарың бойынша Батырхан, Азамат? Әр кезде әр қалай, бірақ мені бала дейді. Мені Эйсти де. Эйсти де? Мені Эйзи дейді. Екі Азамат қой. Шасырлаш. Бұл бала дейді. Түсінікті біздің тағы бір көрерменіміз қоңырау шалып отыр екен. Сәлеметсіз бе? Сәлем! Сәлем! Көп қой. Қарағанды, ұнайдым маған Қарағанды. Қарағанды, ұнайдым маған Қарағанды. Бұл негізі Эйзидің кеше ғана шығарған шумақтары болды. Соны сол жаттап алды. Сіздер кеше Қарағандыда қыдырдыңыз, сол Қарағандыда қандай жерлер сізге қатысынады және бұл спейсқа кіреді ме? Біз қыдырған жоқпыз өкінішке орай. Біз бүгін ғана бір жерге барып тамақтандық. Қыдырып үлгермедік өкінішті. А, Арбатта болдық, Арбат өте әдемі екен. Сосын... Спейсқа кірема қыдырған жерлерін. Спейсқа кірема Қарағандыға сапарларын. Сүрдік алып. Спейске кіруі мүмкін. Әбден мүмкін. Ол негізі операторға сұрақ. Мына жердің емес, біздің ана жақта. Кесіп тастамаса. Ең көп ұнағаны Қарағандыда бұл жаңағы спорт кешендері көп екен өте. Теннис орталығы, бокс орталығы, тағы қандай спорт сарайы вообще көп екен. Сіздердің концептеріңіз өткен ол олимпиада чемпионы Серік Сәпиевтің атындағы спорт сарайы. Енді қарағандылық Иглстардың өтінішін өздеріңіздің операторларыңызға жеткізесіздер деп сенеміз, себебі өте көп жанкүйерлер сіздердің спейстарыңызды асыға күтуде, әсіресе Қарағандыда. Сендерді тойға шақырады ма? Жалпы тойда ән айтуға қалай қарайсыңдар? Қалай қараймыз? Сахнаны білмейміз. Не, сахнаны білмейміз. Бәрі сияқты қараймыз, яғни шақырса барамыз. Бірақ осыған дейін бізді тойға емес, әзірге тек жабық кештерге, немесе корпоратив дейді, сондай бір-екі жерлерге. Жалпы шақырса қарсы емесіңдер тойға шығады? Әрине қарсы емеспіз. Той дейтін жақсы нәрсе ғой. Және де ғаламтор беттерінде алдағы уақытта сендердің топ құрамы көбеюі мүмкін деген бір ақпарат жария болды. Бұл қаншалықты шындық? Ол ақпаратты мен таратқам, және де Гакку арнасы таратқан болады. Толықтай баланың идеясы болды деймін? Жоқ, ол менің идеям, ол Шакира ғой. Гаккудың идеясы ол үш тағы бала. Үш адам, иә. Кастинг жүреді деп. Бұл пиар ма сонда? Жоқ, бұл бірінші сәуірге қалжың күніне арналған. Ал жалпы қалай қарайсыңдар, қалай қарайсың, Ерболат қастарына тағы да екі жігітті қосса, мәселен? Негізі оншаға дұрыс қарай қоймайтын сияқтымыз, және де ондай ойда жоқ сияқты, кімде болса да, не ол кісіде де, не бізде де. Яғни біз бесеуміз екі жылдан астан бірге жүріп қалыптастық, тек бесеуміз... Қабылдамайсыңдар қастарын? Аса қабылдай қоймаймыз. Білмедің десің? Жағдайға байланысты. Ал Ерболаттың орталығынан болашақта Гелзбен көруге көре аламыз ба? Көре аламыз. Әбден. Сол жұмыстар қарастырылып жатыр. Бізде тағы да бір көрерменіміз қоңырау шалыпты. Алло? Алло? Сәлем. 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 Привет. Привет. Қарсында. Сұрағым бар сізге? Біз дайынбыз сұрақ, жауап беруге. Отбасыларыңызда неше баладамсыздар? Сен баста?
Біз екеуміз, менің інім бар, туғаным. Есім Әсет, иә. Жауап бере беріңіз, ол кісі көріп отыр. Айта беріңіз. Сол біз бәріміз төртеміз, мен, мамам, папам, інім, мен. Менің жанұямда 5 адам, менің әкем, менің анам, қарындасым, інім. Топта, топта. Жанұямызда мен үлкен болам, иә. Топта кішкентайсың, жанұяда үлкенсің, иә? Аха, түсінікті. Әке шешем, әпкем, інім. 5 адамбыз отбасында. Анам, інім, қарындасым 4 адам. 4 адам. Мен бізде әкем, анам, қарындасым, ағам. Сол, бесеуміз. Өнерге жақындықтар арасында бар ма? Сіздердің жолдарыңызды жалғастырып жүрген? Сіз бала екеуміздің әкеміз тамада, тойды жүргізеді, өлең айтады. Ал ағайын, бауырларыңыздың арасында? Бар. Менің інім биші. Биші? Иә. Қазір билейт бір би командасында. Менің де інім биші. Өзара үйде музыканы қосып қойып, видеоға түсіріп билеп жатады. Иә. Жалпы 91-ның күн тәртібі қандай? Кім ерте тұрғанды ұнатады, кім кішкене ұйықтай тұрғанды ұнатады? Жалпы ән мен музыкадан басқа немен айналысасыңдар бос уақыттарында? Ерте тұрғанды бізде Эйс ұнатпайды, бірақ Эйс ерте тұрады. Өйткені сабағы бар, басқа да жұмыстар көп. Сондықтан ол ерте тұрады. Қазір ең бірінші тұратын Эйс бізде. Сағат 8-9-да тұрады да кетіп қалады, сабағына кетіп қалады, сабағын жөндейді, барып сессиясына кетеді. Ең кеш тұратын Питсин. Зак. Қанша тепсең де оянбайды. Тепсең де ма? Қай жерін тепсең? Қай жерін тепсең де? Сұрсаң да. Я тұрып отырмын. Сен бірінші вандаға барып осы. Я, бәрің жұмып болдыңдар ма? Я, қазір тұрамын. Сондай болады. Кет, кет, мәшек күтіп тұр десе, менде бәрі дайын. Дайындай, шығады. Сендер дайын. Сондай ақ жатай береді. Сұлтан айта сағат басты тегінде. Ал жарайды, ұйықтап, сабақ, музыкадан басқа немен айналысасыңдар? Спортпен айналысасыңдар ма? Әр кезде әр қалай, кейде жеңіл жүгіру болады, мысалы, есе өзімен өз бір, кейде иә, біз әр кезде кішкене әр қалай тұрамыз негізі күнделікті. Бірақ та біздің жұмыс істейтін уақытымыз бірдей, былайша өзіміз күнделікті біздің вокалы өзіміз айтатынымыз бар, қайталамыз бар, бейіміз бар, күнде бір 2-3 сағаттан. Кейде енді соңғы кездер кішкене көп дайындаламай жатырмыз, кішкене өткені бізге көп басқа жұмыстар көбейіп кетті, альбомның жазуы басталды кәдімгідей. Сол себептен былайша айтқан кезде біздің графигіміз күнделікті бір толып тұрады, неше түрінде бос уақыт жоқ дейсің ғой. Бос уақыт жоқ, иә. Кейде бір түнде шығып далаға шығып серуендеп бір айға қарап отқанның өзі бір күшті сияқты. Иә, ондай шығып қайтамыз, тып тыныштықта бүйтіп отырамыз паркте, мә рахат ай деп. Шынымен түсінікті. Тағы бір көрерменіміз қоңырау шалып отыр едік екен, желіде тұр, көп күттірмейге. Алло. Саламатсыз. Сәлем. Эйс, мен сізді жақсы көремін. Біз де сені жақсы көреміз. Мен де сені жақсы көремін. Бақытты бол. Болды ма? Сұрағын қоя ғой. Мен сұрағым, сіздің кумиріңіз кім жалпы? Кумир. Менде негізі кумирлар былайша айтқан кезінде кішкене көбірек деп айтса болады. Маған жұмыс жағынан, жетістіктерге жету жағынан көбінесе мен мысал ретінде Арнольд Шварценеггерді аламын. Ол басында бодибилдер болып бастады, дүние жүзінде ең мықты бодибилдер болды. Одан кейін актер боламын деп шешті, дүние жүзінде өзін ең мықты актер ретінде дәлелдеп тастады. Сосын қазір губернатор боламын деп шешті өзінің бір елінде, сол Америкадағы. Сол ең мықты губернаторлардың мықты болып саналады, өйткені ол не істесе де бәрін жақсы істейді. Қандай жұмыс жасаса да бәрін жақсы істейді, өйткені оның айтқан несі бар, өзінде сондай сабақ беретін видеосы бар. Оның ішінде ол айтады, ең бастысы бұл жердегі ішкі ниет пен жұмыс және алға мақсат дейді да, әр затты дұрыс істеу, мұқият қарау деген сияқты. Ал енді Эйс, сен қазір әншісің, одан кейін бодибилдер болып, одан кейін әкім болып кетеді деп күте аламыз ба сенен? Неше түрлі болуы мүмкін да. Иә, өмір алма кезек, мен бастысы бірінші қатырып әнші болып алайын. Содан кейін көріп қатырып бәрекерді. Бірақ сенімді болсақ болады, не істесе де соңына дейін апаратынына. Иә, тырысып жатырмыз.
Дұрыс. Кезекті көрерменіміз желіде. Алло. Найсуан, сәлем. Сәлем. Қалдарыңыз қалай? Күшті. Өзің? Ау? Өзің қалай? Өзің қалайсың? Өте күшті. Сіздерге звондағаным күшті. Менің сіздерге қоятын сұрағым, Алматыда фан-митинг қашан болады? Ту-ту-ту-дум. Ту-ту-ту-дум. Негізі, біздің қойғымыз келеді кез келген уақытта. Алайда ол сұрақ негізі біздің администрацияға, яғни әкімшілікке, иә. Уақытты қашан не болады, қалай болатынын бәрін сол кісілер қояды негізінде. Және біздің жеке парақшадан әрдайым қарап жүрсеңіздер, сол жерден бүкіл ақпаратты білесіздер. Біздің Instagram парақшадан сол мұхты оңыздыр. Қарағандыға келдіңіздер. Келесі сапар Шымкентте, шатыспасам. Жалпы осы іс сапар мен гастрольдік сапарға соған шығу сендердің жаңа альбомды жазуға кедергі жасап жатқан жоқ па? Жалпы жаңа альбом жазылып жатыр ма? Ешқандай кедергі болып уақытылы қыркүйек айында дедіңдер шамамен, сол уақытта шығады ма? Шығу тиіс. Біз қазір негізі екеуін қатар алып жүруге тырысып жүрміз. Параллельді түрде. Яғни былай болып қалуы мүмкін, жолда кетіп баратып ойыңа бірдеңе келіп қалып, дәптер алып шығасың, жаза саласың. Немесе ойға бір мелодия бірдеңе келіп қалды, әуен диктофонды алып шығасың, жаза саласың деген сияқты. Үнемізден үстінде, иә. Сондай нәрселер басталып жатыр. Ақырындап ал Алматыға келген кезде үйге бірден студияға кіріп кетеміз де, сол жақта кірісеміз жұмысқа. Жаңа бейнебаян жайында. Бұл қашан жарыққа шығады және бұл бір жаңа әнге жазылады ма? Түсіріледі ме бейнебаян? Ол жайында әлі толық ақпарат беруге ерте. Ерте, иә. Ерте болғанның өзінде мен үшін шешілгенде жоқ, дұрыс қатты шешілгенде жоқ, иә. Себебі қазірдің өзінде ойлану үстіндеміз. Біз тіпті қайтадан өзін ұзақ ойландық, қалай түсіреміз, қайда түсіреміз, қай клипке түсіреміз, қай өлеңге түсіреміз деп. Жалпы қайтадан клипі бүгін күнде 500,000-ға жуық көрермен тамашалады YouTube-та. Қол шапалақтап қойға болады, иә. Қанша уақытта түсірілді бұл? Бұның жаңағы түсірілім кім түсіреді, режиссері кім? 3 күн түсті. Түсірілім күндері 3 күн. Бірақ дайындық уақыты ұзақ болды. Дайындық уақыты біраз болды, бір аптадай болды. Режиссері біздің Ерболат Бедерхан. Сосын кейін түсірген біздің топ 100 Visual мен Motor TV деген ұйым. Сол. Ал қыздар реакция жариялап отыр қайтаданға, қаптады. Иә, YouTube желісінде, әлеуметтік желілерде көресіңдер ма соны? Уақыт бар ма көруге? Иә, көріп жүрміз, көріп тұрамыз. Біздің өзіміздің жібермей қалдырмай қарайтын блогерлер бар. Кейбір игіліздердің арасында, иә. Кейбіреу жаңадан шығып отыр, иә. Кейбіреулер жаңадан шығып отыр, иә. Солардың бәрін қарадық, тамашаладық мынаны. Өйткені бізге маңызды біздің шығарған өлеңіміз болсын, клипіміз болсын, оған қандай әсер алып жатқан адамдар. Өйткені келесіде жұмыс істеуге ол ыңғайлырақ болады. Сол қателіктеріміз түсінеміз сол арқылы. Иглстар 91 тыңдайды, 91-ды. Ал 91 кімді тыңдайды? Сендердің плейлистарынан кімдердің есімдерін? Біз бәрін тыңдаймыз. Бала айтыңызшы, бала көп сөйлемей отыр. Негізі жалпы поп индустрия бар емес па? Сол поп индустрия бойынша кім бірінші орында келе жатыр, кім екінші орында, кім үшінші орында, топта жүрген, топ ондық болады, иә, топ әртістер. Солардың бәрін тыңдауға тырысамын, өйткені әр қайсысынан алатын бір іштерінде бір зат бар. Иә, бірдеңе болады. Өзіңе пайда келетін және өзіңе дамуыңа көмектесетін. Және де жібермей жаңа өлеңдерді, жаңа плейлистімізді жаңартуға тырысамыз. Бізде келесі көрерменіміз қоңырау шалып отыр желіде. Алло. Сәлем. Сәлем, Насиот. Сәлем. Мен балаға сұрақ қояйын деген едім. Сәлем. Сәлем. Мен атым Айжан. Сәлем, Айжан. Сен колледжден бұрын ұстаздан әлде мұғалімнен музыкалық білім алдың ба? Қайтадан сен оқыған мұғалімнен білім алдың ба? Колледжден бұрын. Негізінде мен осы Астанада колледжге түспей тұрып, мен 9-шы классқа дейін уақытта мен ешқандай да конкурсқа және де бір біреуден дәріс алып, вокалмен ешқашан айналысып көрмегем. Тек қана үйде компьютердің алдында
текстімді шығарып алып, өзіме ұнаған әнді қайта-қайта қайталап үйренетін солай. Екен сұрақ қойын деген, сендердің өмірлерінде қорқынышты сәт болды ма? Қорқынышты сәт. Сен жақтың бастай. Қорқынышты сәт. Мен өз қуанышты адамын, қорқынышты сәт болмағандықтан шығар мүмкін. Мен де ондай аса есімде жоқ. Мен сосын айтарым. Бала екеуімізбен байланысты оқу. Езі. Түсіндім. Есіме түспей жатыр. Қай кезде қорқып едім. Басым мысық құлағанда қорқтым. Содан кейін өмір бойы мысықтан қорқып кеттім. Қазір мысықты көрсең кішкене бір андай қорқасың. Қорқамын деп айта алмаймын. Үрейленесің. Андай жақтырмайды. Жақтырмайсың. Түсінікті. Мен кезде тітіркейтін сияқты бір біреді бір кішкентай кезімде ойыншық алып береді. Сол ойыншықтың жүріп үйде маған сол ойыншыққа қырғаяқ жабысып қойған ғой. Сол қырғаяқ үстімен жүгіріп құлаққа қарай кетіп бара жатқан кезінде қатты тітіркеніп қалдым да. Бұрып қатып жүрдім. Содан кейін өзім бір шегініп қалдым, бір өтіріліп қалдым. Қырғаяқтан үрейленесің сен де бір. Иә, қазір қырғаяқ көрсем мен қарамаймын оған. Қырғаяқ. Бізде негізі бір бәрімізде бірге бір қорқынышты сәт болған. Бір үйде тұрған кезде неме бәріміз басқа жақта бір жер үйде тұрғанбыз. Сол кезде Эйс, Эйзи, сосын біздің оператор бар үшеу машинамен шығып кеткен болатын қыдыруға. Сонда адасып кетті. Адасып кетті де бір үйдің алдына тоқта қалды. Ішінде дым жоқ, терезе ғана тұр да. Терезе бәрі жазылып саған неше түрлі бұрынғы үй, ескі үй. Қараусыз қалған үй. Иә, қараусыз қалған ескі үй. Соны алдына шамын жақып қойып тұр. Содан кейін машинаның. Соны қарап тұрса, ана жерде бірдеңе бүйтіп қозғалып тұр дейді. Оны біз Эйзи және мен біз болдық. Машинаның ішінде мен тұрмын да, фар жанып тұр, артқа қайту керек ме? Тупик екен да. Бір үй өзі терезе жоқ, ештеңе жоқ, бір түрлі. Қайтайын десең, ол үшін кішкене үйдің ішіне кіріп разворот жасайды ғой, бұрылу керек та. Ана жерде қарап тұрсақ, бір қарасам бір жиһаз ба деп ойладық. Жоқ, бір не ма деп адам тұр, бүйтіп кішкене шайқалады. Анау адам сияқты деймін де. Иә, анау адам сияқты дейміз да. Бірақ түрі жоқ көрінбейді да ештеңе. Жоқ, беті жоқ, шашы бар. Иә, тұстырамызда бір кезде тұрады да, мен өзім жағыз емес, 3-4 адам отырды да машинамызда. Фук, жоқ кетеді ғой. Сол кезде бәріміз дейміз, шошимыз, паникаға ұшаймыз. Неше түрлі машинаны айдай алмаймын. Алға бар, артқа сыймайсың. Жоқ, но алға бармайды. Алға бара алмаймын, артқа бара алмаймын. Бүйтіп ана сцепление басылып тұр, газ басылып тұр, болды. Бүйтіп екі жақта тұрып қалдым. Бір кезде қарасам андай, есім жинап жатсам андай нелер андай дворник ойнап жатыр. Мені жұлқып жатыр оператор, ей тез бұрыл дейді. Мен тұрамын да, бүйтіп. Иә, сервисін жауып есімдерін жауамыз да, үйдің жанына жақындаймыз да, бұрылып жатырмыз. Аяқтан үйден шығып кетпесін деп ше біреу шығып кетті. Там біреу жүгірсе біз ана жерде шошып кетеді дедік. Бейіл бұрылдық та. Еске қарап тұрып. Сосын қаштық сосын ана жерден түсіп кәдімгідей ана машинамен қалаға қарай түскеннен кейін бүйтіп бір түрлі болып отырмыз. Жаман ауырып. Сөйтіп таңертең үйге келсем, Эйзи маған дәл осы әңгімені айтады. Таң атпай сағат таңғы 6-да оянмаған маған келіп өстіп әңгіме айтып отыр да. Сен ұйықтай алмай қойдың. Мен сосын кейін жүрмін күні бойы. Түн батты үйде. Үйде свет өшіп қалды. Түн батты дәл сол күні үйде свет өшіп қалды. Дым жоқ, көрінбейді. Қап қараңғы. Одан кейін неме Эйс екеуміз жүреміз. Не болып кетті деп сендер ана нәрсені үйге алып келген жоқсыңдар ма деп ана өзара сыбырласып жүреміз. Сосын кейін әйтеуір бірдеңе қылып ұйықтап қалдым. Одан кейін таңертең емес, түннің бір ортасында тұрсам, Эйзи төсегінде жоқ. Одан кейін астыда бірдеңе дыбыстар шығып жатыр да. Соны ойлап қоямын, Эйзи астыда жүрген шығар деп. Жарайды деп бүйтіп. Енді кетіп бара жатсам, Эйзи көтеріп келатыр да. Соны тұрып айтады, не істеушің дейді. Мен жай терезені ашып қояйын дедім ғой деп кетіп бара жатырмын да. Тұра бе, құлақ қаптым кеттім деп андай алайын деп жатсам. Соны бүйтіп ақырын көзімді көтеремін де, есіктен көлеңке түсіп тұр да. Ақырын көзімді көтеремін, аяқ, дене, қараймын беті жоқ деп бақырамын да, Эйске жүгіріп барамын, Эйс ұйықтап жатыр, жұлып қоямын деп жатсам, бұл көзін ашпайды деп жатыр. Сөйтіп неме өткізіп алсақ, сөйтсе бала бетін жауып алған, бүйтіп шошытып келатырмен екеуі бұлар ұзақ солай ойластырып. Біздің жағымыз, мен өзімнің көзіммен айтатын болсам, мен жатырғанмын ғой залда, терезені ашып қойып демалып жаз кезі. Сол кезде Эйзи келіп, сен ұйықтап жатсың ба дейді. Жоқ десем, жүр онда дулатты қорықтайық дейді. Сосын тұрады да, қазір сен так
мынаны кий, мынаны кий басыңа дейді. Не іздесе білесің ба дейді. Басым орап алдым да, тек көзімді ғана ашып қойдым. Сосын үстіме көрпені орап қойды да, ақ көрпен былай баратын ба, езидің артынан. Үстіге көтерілдім да, көрмей тұрмын ештеңе. Ойлап тұрмын Батырхан шығар деп келген үйге. Сөйтсе Дулат екен. Тұрмын ба, былай қарап тұрмын, қарап тұрмын. Дулат маған қаратты. Өй дейді да, қашты. Мен түсінбей қалдым. Екі секундтың ішінде сонда бір бөлмен екінші бөлмеге жоқ болып кеткенде жүгіріп барып, үстіне секіріп мені ұстап алады, шапып беріп. Мені жұлқып жатқан соншалық қатты бақырып, мен тұрамын да ана түс көріп жатырмын, ана жақта ұйықтап жатырып барып, қатты бақырып жүремін, өзім ұйықтап жатырып деп көзін ашқысы келмеді. Бірақ көзім ашсам бір кезде енді оянып жатырмын да, жүрегім қатты соғып жатыр, ұйықтап жатырып қатты соғып жатыр да, сосын бір кезде тұрады да, тап тыныш болып қалады. Қатты күлкі басталады. Азама Эйзи күліп жатыр қарқылдап. Түсінікті, жаман қорыққан екенсің. Балалардың айтуы бойынша Дулат ешқашан бұлай айқайламаған. Не, айқайламайды да сияқты ол. Жүргізіп тұрмын сол кезде. Қорыққан. Түсінікті. Әлеуметтік желіде сендердің суреттеріне мына жігіттер ертең отан қорғай ма деген бір жазбаларды. Отан қорғауға дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Әрқашан да дайынбыз. Жалпы жігіттің тұлғасы дегенді қалай түсінесіңдер? Ол білектің күштілігі ме, әлде жүрек пен рухтың күштілігі ме? Қалай ойлайсыңдар? Жігіттің күштілігі оның санасында және ойлау қабілетінде деп ойлаймыз. Себебі жігіт өзін жігіт еркек екенін білекпен көрсетпейді. Ол әрдайым кез келген бір нәрселер туындап қалатын болса, яғни әртүрлі жағдайларға тап болатын болса, ол өзінің ойымен сол жерден шығып білу керек. Сол нәрсені шешіп білу керек. Сол кезде ол нағыз еркек болады. Яғни жол табу керек, қалай шешу керек екен, және артындағы адамдарын қорғай білу керек. Яғни ол қорғайды білекпен емес, баспен қорғайды. Қазір білектің заманы емес мүлдем. Қазір баспен істейтін заман болғандықтан, еркек ең біріншіден ақылды болу керек, саналы болу керек деп ойлаймыз. Түсінікті. Әскерге баруға қалай қарайсыңдар? Шақырып атса барасыңдар ма? Шақырып атса әрине. Шақырып атса барамыз енді. Шақырып атқанда қалай? Бізде негізі контракт бірнеше жылға. Жібермейді дейсің. Иә. Және де годин болсақ. Иә. Түсінікті. Олай болса келесі көрерменіміз қоңырау шалып отыр екен. Тыңдайық. Алло, сәлеметсіз бе? Көп күттіңіз ғой. Сәлем. Сәлем, сәлем. Қоя ғой. Сіздер кешкісіңізде да, достықтарыңызда да боласыздар ма? Көру мүмкіндігіңіз бар ма? Достық базада боласыңдар. А, достық базада? Аха. Біз Қарағандамыз ғой. Қарағандыда достық база бар ма не? Келген кезде. Алматыға ма? Келген кезде әрине иә, болып қалуымыз мүмкін. Жоқ, біз негізінде ондай ойын сауық орталықтарға барып тұрамыз. Жиі деп айтпай ақ қояйын, бірақ кейде киім алуға, кино қарауға, демалыстарда барып тұрамыз, егер демалыс болса. Көру мүмкіндігі бар. Көру мүмкіндік бар әне. Көбінесе бізді сол жақтан көреді. Енді қыздар күзетеді ғой достық плазаны, сендер қашан келеді екен деп. Ең қызықтысы көріп қалса, сумкасынан альбомды алып шығады ғой. Көріп қойып берді, қалай альбоммен әрқашан жүресің ба деп. Көріп қалсам ше. Мынандай қалыңдықтағы суреттер алып шығады. Ұстап жүреді. Жалпы осыған дейін сендер қарапайым балалар үшін танымалдылыққа дейін танымал болмай тұрып, иә, бұндай жаңағы жанкүйерлер көшеде сендерді ұстап алып суретке түсу, жаңағы қолтаңба алу деген нәрсе болмады. Енді бастарында пайда болды мысалы. Қалай қабыл алдыңдар? Сендер бұған дайын болдыңдар ма? Жұлдыз ауруына шалдық деп айтуға бола ма әлі ерте ме? А болашақта шалдығады деп? Болашақта шалдықпаймыз. Шалдыртпайды. Шалдыға қоймаймыз ау десең. Шалдығатындай мүмкіндік те болмайды. Шалдығатындай негізі әркімнің мінезі де келмейтін сияқты ондайға. Яғни мына жерде бес адамда толығымен шығармашылықпен ауырып кеткен адамдар негізінде. Біздің жұмыс сол тек қана шығармашылықпен айналысу, ал қалған нәрсе ол біздің жұмысқа жатпайды тіпті. Сол себептен қатты мән бере бермейміз көп ондай заттарға. Бізге сол екі жыл дайындықтың ішінде бәрін соң өткен болатынбыз. Екі жыл дайындықта стажер ретінде психологиялық тұрғыда осының бәріне дайын болуға. Яғни бұл жаңағыдай бірдеңелер бір қақпалар болса оған сынып қалмауға, және осындай үлкен жақсы нәрселер болса содан жақсы өтуге, былай андай қылып жаңағыдай жұлдыз ауруына шалдықпайтындай. Бұның бәрін психологиялық тренингтер болды көп, соның бәрінен өттік. Өйткені жұлдыз ауруы ешқандай жақсылыққа апармайды. Яғни қиындыққа төзіп
қуанышты асып кетпейтін деңгейде тәрбиелеу. Ортасын ұстап тұру керек. Түсінікті, тағы бір көрерменіміз қоңырау шалып отыр екен. Алло. Сәлем, Аншуа. Сәлем. Мен сендерге қоятын сұрағым бар еді. Иә. Болашақ қыздарың қандай болу керек және сіздердің қанша қыздарыңыз болды? Ези айтты. Ези жауап берді. Айтсаңыздар. Нені? Болашақ қыздарыңыз қандай болу керек? Қанша қыздарыңыз болды және болашақ қандай қыз болу керек? Иә. Түсінікті. Баста. Мен бастайын ба? Менің өмірде тек бір үлкен махаббатым болды. Алғашқы махаббатымыз. Иә. Студенттік кезде сол болды. Болашақ қызым қандай болу керек? Енді жақсы келін болу керек шығар. Енді өзім үшін қызықты қыз болу керек. Бәр нәрсеге қызығатын, өмірге қызығатын, білімге қызығатын, жаңа бірдеңелерге ашыла алатын, жаңалықтарға десек, мысалы. Менің ата-анама жақсы келін болса, болды. Бастысы сол. Иә. Зак. Сәлемін салып, шайын құйып. Менде негізінде шынайы махаббат бір рет болды. Сонымен бітті. Қазір мен негізі толықтай білмеймін. Әлі өзін іште іздеу үстіндемін, деп айтса болады. Өзіңді ма, қызды ма? Бәрін. Жалпы тұлғасын, бәрін. Болашақ жарының тұлғасын әлі қалыптастырған бөліне? Толығымен қалыптастырған жоқ. Мен себебі осының алдындағы махаббатты мен ойлаған бәлкім менің болашақ жарым осындай болу керек шығар деп. Болмай қалды. Жоқ, олай емес екен деп. Сөйтсе болмай қалды. Басқаша екен деді ме? Неше қызым болды? Сұрақ болды. Негізі нақты айтатын болсам, сол бір қыз болды. А, оның алдында негізі енді былай. Мектеп махаббат. Мектеп махаббат. Бірақта дейсіз. Маған ұнайтын қыздар ең бірінші ақылды және де көзқарасы жоғары, инабатты, сыпайы, мәдениетті, тазалықты жақсы көретін. Келін. Кәдімгідей. Қазақтың қарапайым тәрбиелі қызы дейсің ғой. Иә. Анама жақсы келін сыйлағым келеді. Ана айтады, ер бала екі нәрседен қателеседі. Біреу жұмыстаңдаудан қателеспеу керек. Иә, жұмыстаңдаудан, екінші жартаңдаудан. Мен ойлаймын, жұмыстаңдаудан қателеспедім, енді екіншісі қалды, жартаңдаудан қателеспесем. Мен бақыттымын. Документке бүйтіп галочка қойған сияқты болды. Мамаға сыйлық. Негізі менің анамның қоятын талабы бар маған. Маған айтады, сен егер де үйге қызап келетін болсаң дейді, маған ұқсайтын болсын дейді. Маған ұқсамаса керек емес дейді. Сондықтан білмеймін енді болашақта қалай болатынын, бірақ жаңа Дулат айтқандай, менде де андай бір толығымен бір ойымда қалыптасқан жоқ. Иә, нақты бір қыз. Иә. Неше қызым болды? Бала, неше қызым болды? Көп. Сол мен Эзидің жеті қыз болды дегеніне таң қалып отырмын шамалы. Ой деп па? Бірақ енді білмеймін, ол көп болғанымен сапасы нашар болған шығар. Осы сөздің үшін қыздарын тағы да ренжуі мүмкін. Жоқ, енді ол жағынан мен ойынды дұрыстап жеткіземін. Ойынды дұрыстап жеткізуге тырыс, себебі қыздар ренжуі мүмкін. Иә, көбінесе мен жақсы көретін қыздарым мені тастап кете беретін. Сені тастап кете беретін. Иә, сондықтан мен жүрегім жаралана беретін. Себебі сенде болған сонда бір гәп болған сенде өзі. Білмеймін бәлкім көп өзімнің уақытымды соған бөлгесін шығар. Сол кезде ойлаған жоқсың ба, сен мені тастап кеттің ертең мен жұлдыз боламын деген? А, жоқ, ондай ой болған жоқ. Бәрекелді. Мә, баладан бұндай күткен жоқ. Менің де бір айтатыным, мен ешқашан қызды тастамаған. Кесінше мені тастап кеткен. Жетеуде. Сол үшін ғой сондай өлең жазып жүрді біз дейді. Жоқ, иә, сондай. Яғни рэпер, әнші болу үшін қыздарды тастап кету керек. Олай емес, олай емес. Мені қызым тастап кетті, мен рэпер боламын. Қойыңдар қыздар, тастамаңдар, рэперлер жетеді біздің елімізге. Менде маған бірінші жаңағы негізі Эзидің айтқан типаждағы қыз менің мамама да керек. Келін керек. Келін керек, иә.
Жаргонмен сөйлеп қалдым. Сол, сол айтарым сол, ал енді қанша қызбен жүрді дегенде менде бір бір махаббат болды. Кішкене ол ауырлау болды. Күлмеңдерші. Жоқ, ол дұрыс болмай қалды, бірақ та мен де ойлағам солай болу керек деп ше, сондай менің идеалым сондай қыз деп. Бірақ сосын уақыт өте келе түсіндім, что енді идеал емес екен. Ол қыз Кореяда болды ма, өзіміздің қыз? Өзім қазақ, қазақ қыз болды. Болды, содан кейін енді кішкене қазір ол жағынан бір бас ауыртпаймын дейсің. Иә, бір кәдімгідей серьезно қабылдаймын енді осы жолы, бір кәдімгідей дұрыстап ойланамын, өйткені бұл үлкен қадам болады, үлкен жауапкершілік болады. Түсінікті. Жалпы бала айтып отыр жаңағы анаммен сөйлесемін деп. Жалпы ата-аналарын айта ма сендерге? Енді мысалы сендер қазір көпшіліктің алдында жүрсіңдер, танымалдыққа ие болдыңдар, қыздар көп дегендей. Маған айтпайды мысалы. Маған да айтпайды. Маған жеке өмірің өзің шеш дейді. Иә. Сенеді. Қандай келін таңда, қай жақтың қызын ал дегендей. Ондай әңгіме болады ма? Жоқ, ол жағын айтпайды. Керісінше өзің жақсы көрсең, өзің дұрыс болсаң болды, біз қалай береміз деп. Бас дейді. Аяғыңа тұр. Енді біздің уақытымыз, межелі уақытымыз аяқталып қалды. Мә, өтіп кетті. Уақыт өте зымырап өтіп кетті. Мына қарағандылық Иглстар сендерден сәлем күтіп отыр жалпылама. Сосын Қарағандыға енді қашан жол түседі деген сұрақ бар шығар оларда. Жоспар бар ма? Жоспар бар, қайтып келуге әрине. Қайтып келуіміз керек. Иә, себебі бұл жердің атмосферасы өте қатты ұнады бізге. Вот шын қатты ұнады. Біз негізі қалай айтса болады, кішкене шаршаңқы болып келдік жолдан кейін, кішкене ұйқымыз кеп, қанбай дұрыстап жолаурып болып кетті. Иә, келген кезде сахнаға шыққан сәтте бірден бізге түсінікті болды, бірден күш берді бәрі. Сол нәрсені қайттан қалай қайта алмасқа, өте қатты ұнады, келеміз. Бәрекелді. Келеш ол бұдан да көп Иглстар жиналар бәлкім. Әрине. Күтеміз. Және де қарағандылық Иглстарға сәлем жолдап жіберейік. Окей. Сәлем қарағандылық Иглс. Орталық. Еп. Сіздермен бірге 91, яғни 91. Қарағандыға бірінші рет келіп тұрмыз, алайда бізге өте қатты ұнады. Себебі қарсы алуларыңыз өте жылы болды, өте ыстық болды, өте шулы болды. Және де осы нәрсе қайттан қайталанады деп үміттенеміз. Бәріңіз бақытты болыңыздар. Бәріңізге рахмет. Бақытты болыңыздар. Біз сіздерге. Бәрекелді жігіттер, арнамызға келіп осылай ашық жарқын әңгіме құрғандарына сендерге алғыс айтамын. Көздеген мақсаттарына қол жеткізуге тілеймін. Кез келген қиындыққа мойымай армандарын орындала берсін, бақытты болыңдар. Құрметті көрермендер, мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.